Енді ауыл жайын. Соңғы 3 жылда Ақмола облысындағы 85 ауыл қайта түлеген. Елді мекендердегі жолдар жаңарып, әлеуметтік нысандар толығымен жөнделген. Бұл мақсатқа ауыл ел бесігі жобасы аясында 27 миллиард теңге бөлінді. Облыс орталығынан шалғай орналасқан елді мекендер басты назарды. Жалпы жоспар бойынша өңірдегі 294 ауылды қамту қарастырылған. Соның 50-ге жуығында жұмыс орны осы жылы басталмақ. На текущий год предусмотрено. Осы жылға 12 миллиард теңге бөлінген, яғни 52 ауылда 79 жоба жүзеге асырылмақ. Атап айтсам, 24 әлеуметтік нысанға жөндеу жүргізілді. 110 шақырым жол жаңартылып, 5 ауылға ұзындығы 124 шақырым су құбыры тартылады.